Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз ламинаттың қандай түрлері бар, қайсын таңдаған жөн болады. Міне осына көрсетеміз, ал олай болса, біз сол ламинаттың түрлерін таңдау үшін Алматыдағы құрылыс материалдар орталығы Саламатқа келіп отырмыз. Жүріңіздер, осы бағдарламамызда баршамыз бірге таңдайық. Міне, қадірменді көрермендер, біз ламинат сататын дүкенге келдік, енді таңдау ғана қалды. Ал бізге таңдауды көмектесетін, түрлерін айтып беретін қасымда тұрған міне Айгүл деген ханым осы ламинаттың түрлерін жақсы біледі. Ал енді Айгүл ханым, бізге ламинат туралы бір ақпарат берсеңіз. Жалпы ламинат дегеніміз не? Саламатсыздар ма? Ламинат деген напольное покрытие дейді ғой. Мысалы, ламинат міне досточка. Основа защитный пластик болада, потом прессованная стружка под высоким давлением, бумажная текстура, ламинация бетінде жүрет. Ламинация жүрген кезде беті матовый болады, шероховатый. Қазір шероховатыйын көп жасайды ғой, беті сырылмайды. Мебель передвигаете, на каблуках ходите, деп, сызылмайды. Сосын замоктарын бәрі воском обработан. Қалындығы қанша миллиметр болады? Қалындығы 8 миллиметр. 8 миллиметр. Я, мынау 8 миллиметр деген уже коммерческий вариант считается. То есть офисқа да болады. 31-ші класстан бізде немецкий ламинат болған. Қазір качествосы нашарлау, замоктары сынып кетеді. Сол үшін біз 32-ші класс, 33-ші класста алып келеміз. Бұл енді қайда өндіріледі? Германияда. Германиядан өзіміз алып келеміз. 33-ші кластың ламинаты 5550, 6200 болған 12 миллиметр. Бұл кластарды дегенде айырмашылығы қандай? 33 деген қалын 12 миллиметр, то есть оның гарантиясы 30 жыл гарантия беріледі. Үйге 30 жыл. Офисқа болады, в тренажерный зал. Ал 32-ші класс, коммерческий вариант, офисқа болады, үйге де болады. То есть гарантия больше, 25 жыл гарантия беріледі. То есть мынандай ламинаттар шовны болады, бесшовны. Шовны деген фаска, мұны көріп тұрсыз ба? Ламинаттың ортасында сызық жүрет, фаска деген. Досточки выделяются, дейді мысалы мынандай ламинат. Екеу біріккен кезде, арасында сызық болады. Жеке-жеке, бірақ мастерларды айтады, усиленная обработка со всех сторон. Мыналар мысалы бесшовный, мына екеу қосылған кезде, со временем ашылады, на ощупь көрініп тұрады. Бізде үш производство бар. Россия, Турция. Потом немецкий, мононемецкий и бельгийский. Так, немецкий туралы айтып кетейін, немецкий ламинат. Замоктары өте жақсы, геометрия 100% дейді ғой. Салынған кезде не подбивается при укладке. Қолмен салып кетуге болады. То есть мастер 100 квадратты бір күнде сала алады. Сала алады. Мононемецкий айтып кеттім, потом бельгийский. Бельгийский вообще замоктары өте жақсы. Өте үлкен замоктары, намбиары воск, асында защитный пластигі бар. Бельгийский ламинат, бірақ қымбаттау, 4800 теңге. Бұл ламинаттар, мысалы, кейбір енді қала, Алматы қаласы ылғалды. Көп жерлерден 1-1,5 метрденге су шығады. Ұлғал болады, бұл ұлғалға қаншалық төзімді? Төзімді, төзімді. Воск, намбиары воск. Теплый полға да болады, водяной полға. Және біздің клиенттер айтады, затопили дейді. Үстіңгі этаждан затопили, су аққан, бірақ ертеңгіні бұл өз қалпына келеді екен. Су болған жағдайда? Ештеңе болмайды. Ештеңе болмайды. Замоктары өте жақсы. Бұл түрік ағайындарымыздың жасаған ламинат? Түрік ағайымыздың Россияда жасайды екен, Россия заводында. Бұл жерде мұны жазым тұр этикеткада. Совместимый с теплым полом, благостойки, экологичный, легкий сборки. Бағасы да жақсы и качествасы да жақсы. Бұлардың бағасы қаншадан басылады дейміз? 2700. 2700 ол екеу қосылған жерінде шовсыз, ал шовпен 2800 мұны с фаской. Бұны төсеген кезде жаңаға астына жұмсақ материал салынады ғой, е? Бірінші идеально ровный пол дейміз. Сол қалмай бұны салуға бола ма? Болмайды, болмайды. Ламинат хрустет етеді, скрипет етеді. Обязательно подложка должна быть астында. Міндетті түрде салынады екен? Міндетті түрде. Көбі жаңаға линолеум төсеп жатады.
кейкшілер осы ламинат төсейді. Екеуінің қайсысы төзімді, қайсысы шыдамды? Енді шыдамды дегенде линолеум, конечно, шыдамды. Жаңадан салған үй болса, офис болса, су төгілетін жер болса, детсад болса, линолеум. Но видите, ол теплый полға бумает, мысалы, линолеум. Химикат жібереді ғой, бәрібір. Но ламинат жақсы ғой. Ламинатты даже тіпті паркеттен де мақтайды. Потому что паркетке уход нужен, шлифовать надо, лакировать надо. Енді жаңа көрмендерімізге ақпарат беру үшін осы хабарымызды таңдап отырмыз ғой. Енді сапалы мен сапасызды қалай анықтауға болады? Келдіңіз, я магазинге келдіңіз, дүкенге досточканы аласыз, мына ламинатты, замоктарын бірінші қараңыз. Сынбай ма? Сынбайды. Качественный ламинат. Қолмен қараңыз, я. Замоктары мынандай двойной замок болу керек. Двойной деген киіледі, чик кетіп, киіледі, я мысалы. Одинарный замок емес, двойной замок бол. Двойной замок. Беті мынандай шырақалады болса, тіпті жақсы. Вот, мынау немецкий ламинат. Мыны жазым тұр. 32 деген коммерческий, 32-нші класс. Үйге 25 жыл гарантия, офисқа 3 жыл гарантия беріледі. Мыны теплый пол. Теплый водяной полға болады. Мебель передвигайте, то есть жиһазды ары-бері жүргізуге болады. Беті сырылмайды. Каблукпен жүресіз, то есть аяқ киіммен тушите не горит даже. Су төгілсе ештеңе болмайды. Көрдіңіз ба? Осындай ламинат. Ламинат салған кезде бұның жиектері жаңаға 1 сантиметр ашық қалдырып салынады ғой. 1 сантиметр емес, 2 сантиметр вообще салынады. Циркуляция. Кеше де бір қыз келіп маған айтты. Ламинат, жақсы ламинат алдым, бәрі бүйтіп көтеріліп кетті дедім. Жақсы мастер болса, ешқандай жаман болсын, жақсы болсын ламинат көтерілмейді. Стяжка дұрыс болу керек, дұрыс салыну керек, циркуляция болу керек. Жан-жақтан 2 сантиметр. Почему плинтуста 2,5 сантиметр деп жазым тұрады? Циркуляция. 2,5 сантиметр отступать должны быть, и плинтустарды қойылады. Циркуляция өз-өзінде қалпында келу керек жаңағы ламинат. Бұл ламинатты жаңағы сапалы болуы мүмкін, оның көтеріліп кетуі болмаса басқа да жағдай болуы, ол жаңағы шебердің дұрыс салмауынан болуы. Конечно, шеберден де зависит бірінші. Яғни біз ламинатты салған кезде қабырғадан 2-2,5 сантиметр жеткізбей салуымыз керек. Жеткізбей салуымыз керек. Жақсы түсінікті. Ал енді бұның жанына арнайы осы плинтустары бар ма? Плинтустары бар. Плинтус бізде өте көп. Жақсы келетін, конечно, мына МДФ-ні плинтус. Ол үшін қабырға түп-түзу болу керек. Түп-түзу болмаса, ол бұлай тұрады. Оған шпаклевать ету керек, дополнять етеді. Түп-түзу болса, но вообще солидно көрінеді ол ламинатпен бірге, мына МДФ-ні плинтус. Ағашпен ағаш жарасады. Бұған бұрыштар керек емес. Кеслет. Бұрыштарға кеслет. Және жидкий гвозди деген клеймен жапсырылады, немесе крепежбен қойылады. Вообще жидкий гвоздимен дұрыс сол. 2400 теңге 2,5 метр, мынандай итальянский бізде плинтус бар. Ағашқа ұқсағаннан кейін ламинатымызды ағаш плинтус қойғанымыз жарасым дәрине. Бірақ енді жаңағы сіз тегіс қабырғаға салу керек. Тегіс қабырғада ол көрініп қалады, түзей алмаймыз. Ал енді осындайда пластмастан жасалған плинтусты салсақ, бола береді, иә? Бола береді. Пластиковый, пластмассовый плинтус дейміз ғой. Пластиковый плинтустың ерекшелігі екі жағында мынандай резинасы болады. Қисық қабырға болса, ол жабысып тұрады, көрсетпей тұрады қисықты. Және ортасы былай ашылады. Ортасында кабель жүреді. Мынандай екі кабель, мына жағында кабель, мына жағында кабель жүреді. Сонысы жақсы. Плинтустар мына тоже оптовый баға бізде 600 теңге 2,5 метр. Мынандай ені үлкені бар, және мынандай стандартный 6-6,5 сантиметр. Бүгін біз айтқан ламинат жайлы ақпараттар керектеріңізге жарап қалар деген үміттеміз. Бүгінге осы. Келесі бағдарламамызда қауышқанша аман сау болыңыздар.